алтын балық ертеде деңіз жағасында ескі жер үйде шал мен кемпір өмір сүріпті шал балыға аулайды да кемпірі тоқма тоқиды екен бір күні шал деңізге ау салса оған алтын балық түсіпті алтын балық адам даусы мен жалына бастайды мені деңізге жібер мені теңізге жібер не тілесең бәрін орындаймын дейді шал мұндай кереметке таң қалды жөніңе жүзе бер боссың маған нәрсе керек емес деп шал алтын балықты жібере салады үйге келіп шал болған вақиғаны кемпіріне айтады кемпір шалға ашулана бастайды сен ақмақсың, сен ақмақсың. балыққа барып одан жаңа үй сұра біздің үйіміз әптен тозды шал деңізге келіп алтын балықты шақырады балық оған жүзіп келіп шал саған не керек дейді менің кемпірім маған ашуланып жатыр оған жаңа үй керек дейді қарт қайғырмай үйіңе қайта бер жаңа үй болады деп жауап береді алтын балық шал үйіне қайтып келсе үйінің орнында жаңа үй тұр екен кемпір тағы да шалға ұрса бастайды сен ақмақсың, ашық ауыз неге үй ғана сұрайсың қайта барып балыққа айт менің қара шаруа ғана емес Ақ сүйек болғым келеді Жал теңізге келіп алтын балықты тағы шақырады балық жүзіп келіп саған не керек деп сұрайды кемпір мені бұрынғыдан бетер ұрсып жатыр жай шаруа емес ақ сүйек болғысы келеді дейді шал қайғырма бұл тілегіңді де орындайын деп жауап береді алтын балық шал үйге оралса үйдің орнында керемет үлкен зәулім сарай алдында қабағын түйіп кемпір отыр. Қымбат кимдер, ким алған. Айналасында қызметшілер қызмет көрсетіп жатыр балыққа барып айт деп айқайлайды кемпір сүйек емес патшайым болғым келеді шал балыққа келіп менің кемпірім тағы ашуға мінді енді сүйек емес еркін патшайым болғысы келеді дейді уайымдамай жөніңе жүре бер кемпірің патшайым болады деп жауап береді алтын балық шал үйіне оралады үйдің орнында патша сарайы тұр екен ал кемпірі тақта отыр екен ақсүйектер оған қызмет көрсетіп жүр айналасында айбарлы күзетшілері бар енді жаның риза тапқан шығар дейді шал кемпір ашуланып оны ауладан қуып шығуды бұйырады қайтадан балыққа бар деп кемпір әмір айтады менің патшайым болғым келмейді деңіз әміршісі болғым келеді алтын балықтың өзі маған қызмет етіп күңім болсын дейді шал тағы да деңіз жағасына келеді алтын балықты шақырады оған балық жүзіп келіп шал саған не керек дейді бұл қарғы сатқан кемпірді не істеймін оның енді деңіз әміршісі болғысы келеді және сен оған қызмет етсін деп қалайды дейді шал балық үн қатпады құйрығын бір бұлғады да жүзіп кетті алтын балықтың жауабын шал ұзақ күтті күте күте болмаған соң ол кері қайтты кемпіріне жетіп келді қараса баяғы ескі жер үйі орнында тұр есік алдында кемпір отыр қасында сынық астау жатыр